Қаламызда есірткі жарнамасымен күрес жалғасуда. Полиция құпия жарнама жасап, талайдың тағдырын құртып жүрген екі қарағандылықты құрықтады. Олардың бірі 40 жастағы ер адам болса, екіншісі жасөспірім. Наша қорлықтың алдын алу мақсатында полиция қызметкерлері әкімдікпен және үкіметтік емес ұйымдармен тығыз ынтымақтастықта ағымдағы жылы есірткіге қарсы бағыттағы 260 іс-шара өткізді. Қарағанды қаласы полиция басқармасы бастығының бірінші орынбасарының айтуынша граффити суреттерді байқаған халық 102 телефоны бойынша қоңырау шалып хабарлай алады. Бізге 102-ге хабарласуына болады, 102 арқылы болмақты нетпеседі, сол өзінің бөлімшесі, мысалы, оңтүстік полиция бөлімі бар, орталық полиция бөлімі бар, Қарағанды қаласы бойынша өз 7 полиция бөлімдері бар, сол 7 бөлімдердің полиция басқармасында бізге келуіне болады, любой жерге келіп хабарласуына болады, фотосын түсірбаса, сол жердің өзі учаскелік полиция инспекторлары бар, сол инспекторларға да хабарласуға болады, жаңағыдай граффити, жаңағы суреттерді көрген бойынша. Осы ретте жақында қаламызда екі тұрғын граффити және есірткіні жарнамалау бойынша құрықталды. Құқық бұзушылардың бірі 40-тан асқан Теміртау тұрғыны болса, екіншісі кәмелеттік жасқа толмаған жасөспірім. Кәмелетке толмаған бала, 2006 жылғы бала әлі кәмелетке толмаған. Сол екі тұлға ұсталынды. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 299 бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, бұл таңда қазір қылмыстық іс жүргізіліп жатыр. Парақшаларды желімдеу арқылы есірткі құралдарын заңсыз насихаттаумен немесе заңсыз жарнамалаумен айналысқан Қарағанды облысының екі тұрғыны ұсталды. Осы фактілер бойынша қылмыстық істер қозғалды. Сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Instagram, OLX, Facebook арқылы заңға қайшы қызмет жүзеге асырылатын әлеуметтік желілердегі сілтемелерді қоса алғанда ағымдағы жылы мониторинг жүргізу арқылы 174 сайт анықталды және бұғатталды. Участке жедел профилактикалық шарасы өткізіп жатыр. 16 сентябрьден 40-тен басталған 1 қарашаға дейін учаскелік полиция жергілікті шаралар өткізіп жатыр. Осы шара барысында қазір учаскелік полиция инспекторлары ғана емес, бізде полк патрульдік полиция қызметкерлері бар. Бүкіл ауқымдағы осы 7 полиция бөлімінің қызметкерлері жұмылдырылып, осы участок жаңағы жергілікті шарасы бойынша қазір жұмыс атқарудамыз. Есірткі қылмысымен ұсталған азаматтардың дені жасөспірімдер. Бауыржан Мұхамеджанов балалар мен ата-аналарға ғасыр індетін таратуға жол бермей, болашақты ойлауға кеңес берді. Сондықтан бұл қылмыстық жауапкершілікке әрине тартылады. Бұл енді тәрбие айтады ғой, тәрбие отбасынан басталады деп. Сондықтан бұл бір жағынан енді ата-аналарға да айта кетеміз, өз балаларына. Жаңағыдай бәрімізде бала бар, бәрі қазір қарап отырсаңыздар, ұялы телефонға көп үңіледі. Сол ұялы телефонның ішінде көп нәрселер бар, реклама ретінде жіберілген жаңағыдай нелер бар, программалар. Сол программаларға кіретін болса, неше түрлі сайттарға кіріп кетеді жаңағыдай. Өткен жылмен салыстырғанда есірткі қылмысы тасымалдау бойынша құрықталғандардың саны едәуір артқан. Жыл басынан бері 79 адам аталмыш қылмыс бойынша сотталды. Дидар Қалқатай, Шалқар Алтынбек, Ирина Нинашева, 5-ші арна.